ислам діні мұсылман адамның сыртқы және рухани тазалығына ұқыпты болуына және денесі мен киімінің немесе жерінің немесе өзін қоршаған ортасының нәжес нәрселер мен ластықтардан таза ұстануына үндейді, әрі бұл исламның әдемілік пен тазалықтың діні екендігін паш етеді. Әрі Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам тазалық иманның жартысы деп тазалықты тіпті иманның жарты бөлігі етті. Және ислам діні мұсылман адамға адамдардың жүретін жолдарына, немесе олардың отыруларына қажетті жерлерге әжетін өтеуге тыйым салды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам екі түрлі лағнеттелуден Аллаһтан қорқыңдар дегенде, адамдар екі лағнет ол не, о Аллаһтың елшісі деп сұрады. Сонда ол адамдардың жолдарына немесе олардың көлеңкелейтін жерлеріне әжетті өтейтін деп жауап берді. Әрі ол саллаллаху алейхи уассалам ағынсыз тұрған суды ластамау үшін оған әжетті өтеуге де тыйым салды. Және хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тұрған ағымсыз суға кіші әжетті өтеуге де тыйым салды. Сондықтан да ислам діні мұсылман адам үшін ол әжетін өтейтін кезде соларды орындайтын үкімдер мен әдептерді шариғат етіп бекітті. Әрі ол мұсылманға ол кіші дәретін өтеген кезде денесіне не киіміне зәр тимеу үшін зәрден сақтануды әмір етті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам зәрден аулақ, таза болыңдар, өйткені қабір азабының көп бөлігі дәл содан деп ескерткен. Кісі әжетін өтеп болған соң денесіндегі нәжес ластықты сумен немесе таза кесекпен немесе қағаз секілді сол сияқты заттармен жою керек. Әрі оң қолыңды құрметтеп оны әжетті өтеуде пайдаланба. Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам, егер әлдебіреуің әжетханаға кіретін болса, жыныстық мүшесін оң қолымен ұстамасын деді. Әжетті өтеудің әдептеріне, сондай ақ әжетханаға кірерде және одан шығарда сүннетте бекітілген зікірлерді айтуда жатады. Әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әжетханаға кіретін кезде «Аллахумма инни ағуду бика минал хубси вал хабаиф» және әжетханадан шығар кезде «Ғуфранака» деп айтатын. Әжет өтеген кезде адам алдында, артында қыблаға қаратпауы керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, егер әжетті өтейтін орынға келер болсаңдар, онда әжеттеріңді өтеп жатқандарыңда қыблаға беттеріңді де арқаларыңды да зәр және қимен қаратпаңдар, бірақ қыбладан шығысқа не батысқа қарай бұрылыңдар. Әрі онымен бірге әжетханаға Аллаһты зікірі бар заттар бірге кірмесін, әрі қажетін өтеп жатқанда Аллаһты тілімен зікір етпесін деген. Сондай ақ кісінің әжетін өтеп жатқанда адамдардан әуретін жабуы да міндетті болып табылады, өйткені пайғамбарымыз әуретіңді қорға деді. Расында кісінің өзінің және қоршаған ауламыздың таза болуы аса жоғары Аллаһтың бізді жақсы көруіне себеп болатын нәрселерден болып табылады, өйткені Аллаһ тағала Құбыла мешітінің тұрғындарын мақтап онда тазалануды жақсы көретін ерлер бар, ал Аллаһ таза болушыларды жақсы көреді деді.